Қалғеш құрметті көрмен тікелей эфирде жаңалықтар тізгінде Рүстем Қайратлы, сұрда аудармада Жангүл Жүнісова. Алдымен аңдатпа. Семейде жоғары оқу орындары қауымдастығының жалпы жиналысы өтті. Оған сала министрі Саясат Нұрбек пен 50-ден астам жоғары оқу орындарының ректорлары қатысты. Жаңа аулалар пайдалануға берілуде. Облыс орталығындағы 570 ауланың 7-8% ғана талапқа сай. Бейбітшілік аралында Сабантой мерекесі тойланды. Алихан Бөкейхан университетінде еліміздің әр өңірінен келген 50-ден астам ректордың қатысуымен жоғары оқу орындары қауымдастығының жалпы жиналысы өтті. Оқу орын басшылары университет жатақханасымен танысып, жастардың жобаларын көрді. Жиынға еліміз бойынша 50-ден астам жоғары оқу орындарының ректорлары қатысты. Жиын барысында санға емес, сапаға жұмыс жасау қажеттігі айтылып, жекеменшік университеттердің артықшылықтары жайлы сөз қозғалды. Сонымен қатар министр оқытушылар мен профессорлардың жалақысы көтерілетінін айтты. Жақсы жаңалық, оқытушылар мен профессорларда, құрметті әріптестер, осы жылдан бастап 20%-ға біз жалақыларды өсіреміз. Бірақ ауыртпашылықты сіздерге бермей, қазір бюджеттен қарастырып отырмыз. Ел президенті Қазақстандағы әрбір студент тұрғын жаймен қамтамасыз етілуі тиіс деген болатын. Алихан Бөкейхан университеті студенттеріне барлық мүмкіндікті жасап отыр. Жалақы базасы мықты, жатақхана салғаны, әскери кафедра, бұнда әскери кафедра тек қана бұл осыларда, жекеменшік оқу орындарының ішіндегі. Сол қалай жасалған? Енді қазіргі кезде балалардың көбісі әскери кафедраға қызығушылық білдіріп отыр, өткісі келеді. Жатақхана ғимараты құрылыс нысандарына қойылатын барлық талаптарға сай келеді. Студенттер үйін салу кезінде оның кең әрі ыңғайлы болуына баса назар аударылғанын байқауға болады. Бұл маған өзім ойлағаннан да күшті болып шықты бұл жатақхана. Мұндай жатақхана көп университеттерде жоқ десек те болады. Стандартқа сай жатақхана бар, оқу бөлмелері бар. Керемет. Студенттер жасаған түрлі жобалар мен қызықты стартап бастамалар еліміздің барлық аймақтарынан келген қонақтардың назарына ұсынылды. Солардың бірі Алихан Бөкейхан университетінің DF студиясы. Студия ойын DF, это DF студиясы мобильді ойындарды шығарумен айналысады. Біздің командамыздың мақсаты жастарды ынталандыру, олардың жаңа нәрсеге құлшыныстарын арттыру. Біздің команда мүшелері де түрлі университет, колледждерде оқитын белсенді жастар. Қазір жекеменшік университеттер түрлі салада жақсы нәтижелерге қол жеткізіп отыр. Студенттерге қажетті жағдайлар жасалған. Жатақханалар жыл сайын жөндеуден өтеді. Бір жерде бас қосқан ректорлардың ойы да бір арнада тоғысты. Жиналғандар студенттерге заманауи білім, толыққанды тәрбие беру басты міндет екенін айтты. Жеке университеттер үлкен әлеуметтік тапсырысты орындайды. Олар мысалы жаңағыны естісеңіздер, бізде Қазақстандағы студенттердің 65% жеке университеттерде білім алады. Осының біреуі жаңағы сіздердегі мысалы Алихан Бөкейхан университеті өңірлік жеке университет, басқа кез келген өңірдегі университеттерінен ешқандай кемшілігі жоқ. Жалпы жиналыс барысында ректорлар университеттердің өңірдің экономикалық әлеуметтік дамуындағы рөлі, халықаралық серіктестік тәжірибесі, білім бағдарламаларындағы келелі стратегиялық басымдықтар жайлы баяндамалар тыңдап пікір алмасты. Алихан Бөкейхан университетінің бұл бағыттағы бастамалары көптің көңілінен шықты. Рүстем Қайратұлы, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.